Бейбіт өмір елдің тыныштығына арналған ән шумақтары бүгінде өзекті. Жаңа жылдық шыршаның шырағын жағуға арнайы немерелерін алып келген Гүлжан Салыбекова өткен жылға өкпеміз жоқ. Алдағы қоян жылы барлық отбасыларға құт береке алып келсін. Ауданымыз, қаламыз, жалпы мемлекетіміз көркейе берсін деген тілеуін жеткізді. Өте күшті болғадыр, ама настроениесі жақсы, қамыңдарды құттықтаймын ауылғытынан келе жатқан, барлықтар бақытты болыңдар. Мерекелік шараға қаланың іргесіндегі Қарабастау, Жұлдыз, Жалын, Елтай, 9 тұрғын алаптарының тұрғындары да қатысуда. Айтуларынша Шалғайдағы елді мекендерді инфрақұрылыммен қамтамасыз ету кезеңімен жүргізілуде. Жол, асфальт барлығына, көшелердің бәрі жарықтандырылған. Тротуар бар, мектептер бар, түнгі жарығымыз бар. Жылдан жылға тұрмысымыз керемет болып келе жатыр. Рахмет. Елімізде тыныштық болсын, жұртымыз тыныш, еліміз аман болсын. 300 мыңнан астам тұрғыны бар Еңбекші ауданы жылды қорытындылауда. Кәсіпорындар шоғырланған аудандағы индустриалдық аймақтардың аумағы кеңейіп, жаңа өндіріс орындары бой көтеруде. Аудан бюджеті көлемінің өсуі бір қатар әлеуметтік нысандарды салуға мүмкіндік берді, дейді аудан басшысы. 2022 жылы ол өзінің жақсы жақтарымен де көп есте қалды. Жыл қорытындысымен айтатын болсақ, ауданымызда саябақтар ашылып жатыр. Одақта әлеуметтік салалар ашылып жатыр, мектептер өзі Елтайда елмекенінде, сонымен қатар денсаулық саласында да өзінің жаңадан ғимараттары өзінің ашылып, тұрғындардың пайдалануына беріліп жатыр. Халық қатысатын бюджет жобасы аясында қазіргі таңда көпқабатты тұрғын үйлердің 79 үйдің ауласы абаттандырып, тұрғындардың пайдалануына беріліп жатыр. Бұл да халық қатысатын бюджет жобасы аясы, бұл президентіміздің жобасы. Бұл халықтың қазір өздерінің қажетті ұсыныстарын бәрі осы халық қатысатын бюджет арқылы қазір іске асырылды. Шымкент қаласының тұрғындарын, аудан тұрғындарын келіп жатқан жаңа 2023 жылы жаңа жылымен шын жүректен құттықтаймын. Жаңа жылда тек шаңырақтарыңызға шаттық тілеймін, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Жаңа жыл құтты болсын. Жас буын жаңа жыл шыршасына жиналған қауымға мерекелік тартуларын жасады. Аяз ата Ақшақар бірде-бір баланы сыйлықсыз қалдырмады. Көп қызықты көреміз, шығып алып далаға сырғанаққа дейміз. Қоса тамаса шыршамыз тұр жараса, басында сен көз тоймайды жарыса. Жарыс. Жарыс. Келесі ба? Медина ба? Ақ болса болады, құзылаға асады, үлкіміз көз асады. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Ербол Қошаналиев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.